бүгін нұр партиясының ақтөбе облыстық филиал ғимаратында еркін пікір дискуссиялық клубының кезекті отырысы өтті жастар елбасының 25-ші қаңтарда отандық телеарналар арқылы қазақстан халқына жолдаған мемлекеттік билік тармақтары арасында өкілеттіліктерді бөлу жөніндегі үндеуін -үн талқылады отырысқа құдайберген жұбанов атындағы ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технология колледжінің оқытушылары жас отан жастар қанатының белсенділері қатысты бүгінгі шараны ұйымдастырып отырған еркін пікір дискуссиялық клубы айта кетерік клубқа қырыққа жоқ жастар мүше бұл үндеу тек партия фракциясындағы мәжілістегі депутаттарға ғана емес барлық бір миллионға жоқ партиялықтарға екі жүз мыңға жуық жас отандықтарға артылған міндет елбасы сенімі біз сенім үдесінен шығуға тырысамыз дейді жас отандықтар ә, маңызды саяси қадам деп білеміз және бұл үндеуде көрсетілген өзгерістер алдағы уақытта осы біздердің жастардың өмір сүруімізге әсер ететіндігін толықтай түсінеміз және осыған байланысты өзіміздің ойларымызды идеяларымызды қазіргі таңда талқылап осы дискуссиялық клуб отырысының қорытындысы бойынша өзіміздің ұсынысымызды партияның орталық аппаратына ұсынбақпыз